5845 бала ұлттық қордан үлесін шешіп алды. Олардың бәрі биыл 18 жасқа толғандар. Былтырдан бері сүйіншілеген жоба осы жылы іске қосылған еді. Ақпаннан бастап әр баланың шотына 100 доллардан аударылған. Бұл қорда жиналған ақшаның 50%-ы. Ақжолтай хабарды естіген атана балам ұлттық байлықтан үлес алды деп бүркін аспанға атып қуанды. Өйткені бұл бала болашағына негіз болатын негізгі капитал. Жыл сайын түсетін төлем осымен қатып қалмайды. Аға еселенуі мүмкін, ол қалай жүзеге асады, Аружан Затабек мамандармен тілдесті. Әр отбасы ұлттық байлықтың игілігін көру керек. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев 2022 жылы 1 қыркүйектегі әділетті мемлекет, бір тұтас ұлт, берекелі қоғам атты халыққа жолдауында осылай деген. Президент үкіметке ұлттық қор балаларға атты жаңа бағдарламаны жүзеге асыруды тапсырды. 2024 жылдың 1 қаңтарынан бастап қордың инвестициялық табысының 50%-ы балалардың есеп шотына түсуі тиіс деп шегеледі. Президент пәрмен бергеннен кейін тиісті ведомство мен парламенттің қос палатасы жобаны әзірлеп, иін қандыра пысықтап шықты. Артынша мемлекет басшысы заңға қол қойды. Бұл хабар халық саны 20 миллионға жетті деген Ақжолтай жаңалықпен қатар шыққан. Тұрғындар бұл сүйінші хабарды қуана қабылдады. Өйткені ұлттық байлықты бөлу мүмкіндігі ұлттық қор құрылғалы бері бірінші рет жүзеге асқан еді. Биылғы жыл берекелі басталды. Ақпан айы Ақжолтай хабармен келді. Биыл ұлттық қордан 7 миллионға жуық балаға 100 доллар 52 центтан түсті. Енді бұл ақшаны балалар кәмелет жасына толғаннан кейін білім алуға, немесе үй сатып алуға жұмсай алады. Биыл ұлттық қордан балаларға 100 доллардан түсті. Алдыңыздар ма? Барлығына түсті, иә. Қанша балаларыңыз бар? 5 баламыз бар. Ага. 5 балаға қанша теңге түсті? 5 балаға 500 доллар түскен шығар. Қуаныш болды, өйткені өскенде уже самалық кішкене ақша болады. Өзі бір нәрсе істейді сол ақшамен. Ата-анаға қосымша көмек, егер мемлекет осындай көмектерін болашақ жастарға беріп тұрса, құбақып әрине жақсы. Біздің болашағымыз жастар ғой. Қордан алғашқы төлем алған 305 мың бала биыл 18-ге толады. Енді олар 100 долларды қайда жұмсайды? 18 жасқа толған азаматтар биыл өзінің ұлттық қордан бөлінген ақшасын қолдана алады. 1 мамырдағы статистика бойынша 5845 өтініш орындалды. Бұл дегеніміз осы өтініш берген азаматтарымыздың шоттарына бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры 585 мың ақш долларынан астам ақшаны аударды. Бала 18 жасқа толғанша шотта қанша қаражат жиналады? Елді алаңдатқан тағы бір сауал осы. Экономистер егер балаға ақша бір жастан бастап салынса, 18 жасқа дейін 3,5 мың доллар жиналуы мүмкін дейді. Бірақ бұл көрсеткіш өзгереді. Менің пікірім бойынша бұл қосылатын 150-200 долларға шығу керек. Неге? Себебі президентіміз бүгінгі күнде жаңа 60 миллиард долларлық ұлттық қорды 90-100 миллиардқа жеткізуге тапсырыс берді. Онда оның инвестициялық табысы да көбейеді. Сол инвестициялық табыстан балаларымызға көбірек ақша береміз. Сонда 18 жылда мәселен 250-ден болатын болса, бір 4000-5000 доллар ақша жиналады. Экономистің айтпағы мынау: төлемдер ұлттық қор активтерінің көбеюімен инвестициялық табыстың артуына байланысты ұлғаяды. Яғни шоттағы 100 доллар құр жатпайды, біртіндеп көбейе береді. Яғни балаңыздың шотындағы ақша өткен жылға қарағанда әлдеқайда көп жиналуы мүмкін. Аружан Садабек, Олег Федоров, Бауыржан Жолдыбалин, Астана Таймс.